Бірлігі мен тірлігі жарасқан тәуелсіз мемлекетіміздің 30 жылға жуық уақытта жеткен жетістігі мен бағындырған белесі елбасының ұшан теңіз еңбегінің жемісі. Сыр өңіріндегі білім беру жүйесінің қара шаңырағы Қорқыт-атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің оқытушы ғалымдары Нұрсұлтан Назарбаев бір дәуірдің ғана емес, мәңгілік ел жадында сақталатын дара тұлға деп баға беруде. Енді кеше бұл күтпеген жағдай болды енді. Біз енді Қазақстанның қазіргі дамуын, оның кейінгі дамуын осы елбасымен байланыстырған едік. Елбасының президент кезінде Қазақстан үлкен жетістіктерге, үлкен жеңістерге жетті. Мына тек қана Астананың өзінің салынуын, оның дамуын айтатын болсақ, бұл да әлемде көп мемлекеттерде болмаған жағдай. Қазақстанның бүкіл дүние жүзінің аренада танылуы, ол да Қазақстанға жақсы бір серпін берді деп ойлаймын. Такое неожиданное для нас решение. Нұрсұлтан Назарбаевтың өз өкілеттігін тоқтату туралы шешімі мен үшін күтпеген жағдай болды. Үлкен толқыныспен қабылдадым. Біз елбасының сарабдал саясатының арқасында қарыштап дамып, ең бастысы мамыражай бейбіт өмір сүрдік. Сол үшін тұңғыш президентке шексіз алғысымды білдіремін. Тәуелсіздік алғаннан бастап біз көптеген жастар өкілі есебінде де мектептен бастап осы оқу орнында жүрген кезімізде де білім саласында көптеген реформалар көріп келе жатырмыз. Соның ішінде мына әсіресе әлемдегі ең озық жоғары оқу орындарында 10 мыңдаған Қазақстан азаматтарының тәрбиеленіп кадр болып дайындалып елге келіп қызмет жасауы бұл үлкен көреген саясат деп есептеймін. Болашақ бағдарламасымен біздің еліміздің түкпір-түкпірінде әр саласында қазір мықты-мықты кадрлар жұмыс жасап жатыр. Бұл елбасының сол 93 жылдардың өзінде енді ғана тәуелсіздігімізді алып тұрған өзінде болашақта Қазақстанды қалай басқару керек, қалай дамыту керек, қалай экономикасын, әлеуметтік саясатын дамыту мәселесін сол кезде ойлап кадрлар дайындау мәселесі осы ең бір үлкен еңбектерінің бірі. Енді алдағы уақыттарда мемлекет басқаратын азаматтар осы елбасымыздың үлкен көреген саясатын жалғастырып, елдің бірлігін, елдің татулығын, елдің алға қойған мақсаттарын орындайды деген үлкен сеніміміз бар.